Әдемі егістік, алтын жасыл түсті реңдер, таңғажайып табиғат өнері. Нағи Ильясов атындағы ауыл тұрғындарының еңбегі. Ендігі олар қажырлы еңбектерінің жемісін жинауға дайын. Бүгін жаңа тараудың ашылуы. Егін 2023. Абзал және компания ұзақ жылдар бойы жоғары сапалы күріш өсірумен айналысып келе жатқан күріш компаниясы. Біздің шаруалар мен агрономдар тұтынушыларды ең жақсы және ең жаңа күрішпен қамтамасыз ету үшін әрбір өзгеріске мұқият қарайтын өз ісінің нағыз шеберлері. Қазанда ерте тұрамыз, шайымызды ішіп, жұмысымызға кетеміз. Миллиондаған халықты күрішімізбен қамтамасыз ету үшін тынбай еңбек етіп жұмыс істейміз. Қуаңшылықтың қаншалықты қандай деңгейде екенін осы дарияға қарап айтуға болады. Биыл емес, осыдан соңғы 3-4 жылдың көлемінде дарияның қазіргі кейпі, көктемде еккен егін бар, соның барлығын аман алып қалу үшін біз қазір су тартатын насостарды, қондырғыларын құрып әрекет қылып жатырмыз. Табиғаттың қиындықтарынсыз да мүмкін емес. Су тапшылығы, құрғақшылық біздің диқандарымыз соңғы 3 жыл бойы бетпе-бет келген қиындықтардың бірі. Бірақ олар ешқашан берілген емес. Олар нағыз батырлар. Олардың тынымсыз қажырлы еңбегі күрішімізді одан сайын құнды етеді. Біздің қоймалардан шыққан әрбір күріш қабы сіздің дастарханыңыздағы дәмді және пайдалы тағамның кепілі. 2023 жылдың жаңа өнімін татып көру мүмкіндігін жіберіп алмаңыз. Әр дәнде қамқорлық, еңбек және шексіз махаббат бар. Жаңа егін 2023 бұл сіздің әрбір аспаздық туындыңыз қуаныш сыйлайтын керемет дәм мен сапаның уәдесі. Абзал және компанияның жаңа өнімімізді таңдаңыз. Бұл жай күріш емес, тарихымыздың бір бөлігі, болашаққа деген қамқорлық.